айырбастау пункттерінде 1 доллардың құны 153-154 теңгенің аралығын көрсетіп тұр. Әлеуметтік желідегі басты тақырыпта доллардың өсуі. Олар теңгенің тағы да құнсыздануынан қорқады. Ал айырбастау орындарында жұмыс істейтіндердің өздері ақш долларының неліктен өсіп бара жатқанын түсіндіре алмады. Еңбекақысын ұлттық валютамен алып, бірақ несиесін доллармен төлеп жүрген Рашид Агаевты бұл өзгерістер қатты алаңдатады. Қарапайым күзетші қолы босаған кезде таксистте болып ақша тауып, теңгесін бүгінгідей 100 долларлап болсын ауыстырып отырады. Доллардың бағасы күн санап өсер болса, алдағы уақытта банк алдындағы қарызын өтей алмайын ба деп қорқады. Это опять же нам, людям, пока. Бұл тағы да мына қарапайым біздердің қалтамызға соққы болады. Айлығымызды өсіріп жатқан ешкім жоқ. Бірдеңе бола қалса, Ресейді, Европаны мысалға келтіреді. Ол жақтың халқының айлығы бізден әлдеқайда жақсы. Мен 70 мың айлық алам, бәрі несиеме кетеді. Қала тұрғындарында күнкөрістің өсуі алаңдатады. Бұл дегеніңіз жақын күндері теңге ештеңе болмай қалады деген сөз. Мұның біз сияқтыларға әкелер пайдасы жоқ. Бәрін қымбаттатады ғой, бірін қымбаттатқаннан кейін. Оның бәрі бізге қиын, қарапайым адамға. Мен барғарта не болатын? Десетіне коммуналдық бәрі жағы көтеріліп атыр, баға өсіп атыр. Биылғы жылдың басында ұлттық банк теңгенің долларға шаққандағы құны 150, қосымша 15% ары бері өсімдер мен түсімдер болып тұрады деген болатын. Қазақстан экономикасы кедендік одақтағы мемлекеттердің экономикалық саясатына тәуелді деген экономист Меруерт Махмутова маусым айында Санкт-Петербурда өткен экономикалық форумда ресейліктердің жасаған жоспарына қарап өз болжамын түйеді. Ресей қаржы министрінің айтқаны бізде Ресей рублінің деңгейі өте жоғары болып тұр. Сондықтан бізге девальвация қажет экономиканы дамыту үшін деп. Ресей рублін девальвировать етіп жатса, ол біздің Қазақстан деңгейсіне де әсерін қосады. Себебі бізде енді тұтас кеден одағы болғандықтан Ресейдің тауарлары Қазақстанның рыногына қаптап, біздің Қазақстанның өзінің тауарларына бәсекелестік деңгейіне әсерін қосады. Коммуналдық төлемдердің бәрі қымбаттап жатыр. Сондықтан бұл енді өзінің үлесін инфляцияға да қосуы мүмкін. Елдегі экономистердің болжауынша күзге қарай 1 ақш долларының бағамы 165-ке өсуі мүмкін. Ал бұл ұлттық валютаның құнсыздануына әкеледі.